белгісіз біреу шағын несие беру ұйымының кеңсесіне кіріп 22 жастағы қызметкерді тапаншаға ұқсас затпен қорқытқан сөйтіп 74 төрт ақшаны ашық түрде ұрлап кеткен оқиға орнына полиция жасақтары жіберіліп жедел шаралар шаралары негізінде 23 жастағы күдіктін ұстады ол жасаған іс толығымен мойындады қылмыстық кодекстің тонау бабы бойынша сотқа тергеп тексеру жүргізіліп жатыр ал өзге мәліметтер тергеуге байланысты жария етілмейді